Assalamu alaikum ardakta gayin, kayırlı tan kazak eli. Bugün sәуірдің 10-ы, аптаның алғашқы күнінде өздеріңізбен қайта қауышып отырмыз. Жаңа апта жақсылыққа толы болсын. Көрпе жастықтың қайлап экран алдына жайғасыңыздар. Мазмұнды әңгіме сазда өңге бағытталған таңжарық бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Тікелей эфир тізгінінде мен көңілге нұр, жүрекке жылу сыйлайтын Ернұр Медетұлдарыңыз. Арнамызға жаңадан қосылған көрерменге қайырлы таң дейміз. Әдеттегідей біздің қонақжай студиямызға келіп жайғасқан мейманымыз бар. Сол мейманмен сіздер таныстыра кетейін. Қаламызға белгілі дәстүрлі әнші Дастан Денисламов. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, өте жақсы бәрі. Дәстүрлі ән өнері халықтың осы біздің көрермендеріміздің жақсы көретін өнерлерінің бірі. Жалпы өзіңіз айта кетіңізші, осы дәстүрлі ән дегеніміз не сіз үшін? Енді дәстүрлі ән дегеніміз бұл жерде бұл бір Қазақтың мына қазынасы ғой бір еремет тереңде жатқан сонау анау әлгі Ақан Сері Біржан Сал атамыздан бері қарай ата-бабаларымыздан келе жатқан енді көп жерде бұл дәстүрлі әнге соңғы уақыттарда бір көңіл бөлінбей қалған сияқты болып көбісі эстрадаға қарай ауытқып сондай жағдайлар болған кездер болған бірақ қазіргі таңда Алланың қалауымен енді өзіміздің қазағымыздың дәстүрі салт-дәстүрі болғаннан кейін ол дәстүрлі ән деген әр бір қазақтың қанында бар нәрсе ғой. Жаңағы домбыра ұстамайтын, әудемейтін қазақ болмайды деген сияқты. Дәстүрлі ән деген ол өзіміздің бір болмысымыз сияқты болып кеткен нәрсе ғой. Бұл халықтың, қазақтың қазынасы бұл. Ал өзіңіз жалпы әншілік өнермен қанша уақыттан бері айналысасыз? Не себепті дәстүрлі ән өнерін таңдадыңыз? Мен енді бұл дәстүрлі әнмен бір 6-7 жыл болған шығар шамамен айналысқаныма. Көп болған жоқ негізі. Бірақ енді дәстүрлі ән болғанда да мен негізі күйші боламын деген ойым, арманым бар еді. Бірақ жаңағы аяқ астынан сондай бағыт-бағдар беріп, дәстүрлі әнге қарай ауысып кеткен жайымыз бар енді. Бірақ осыған қуаныштымын дәстүрлі әнге негізі келгеніме. Жақсы. Ал осы дәстүрлі әндер өзі ішінара бөліне ме негізінде? Дәстүрлі әндер бөлінеді, өйткені жаңағы бұл жерде дәстүрлі ән мектеп-мектепке бөлінеді. Мысалы жаңағы Арқа мектебі, Батыс, Жетісу, жаңағы Сыр, сосын Алтай Тарбағатай мектебі болып бөлінеді, жіктеледі. Әрқайсының өзінің жаңағы стилі бар деген сияқты, әрқайсының өзінің диапазон талап етеді. Мысалы Арқаныкі бір кеңінен диапазон талап ететін болса, Жетісудікі жаңағы иірімдері көбірек болады деген сияқты жеңіл желпі сондай көңілді әндер Жетісуға өзіміздің Жетісу жаққа қарай келеді. Жақсы. Осы сіз өзіңіз Жетісу мектебінің түлегісіз. Иә. Өзіңіздің ұстаздарыңыз айта кетсеңіз. Әншілікті кімнен үйрендіңіз? Кім баулады? Иә, ол осы жерде Қаныбек Байсейітов атындағы саз колледжінде дәстүрлі ән енді біздікі Жетісу мектебі болғаннан кейін оның ішінде Дәнештің мектебі бар да. Дәнеш Рақышевтің өзінің қалыптастырған өзінің ерекше бір болмысымен мектебі қалыптасқан. Сол жерден осы Байсейітов атындағы саз колледжінен Қарымысов Абылай хан ағайымыздан осы дәстүрлі әнді үйреніп оқу бітірген жағдайымыз бар. Қазір соның жемісін жеп Аллаға шүкір жұмыс жасап жатырмыз. Өзіңіз жалпы қандай аспаптарда ойнай аласыз? Жалпы гитарада ойнаймыз, сосын домбыра, жаңағы пианино, күй сандық бар ғой сода. Енді ары қарай білімді жетілдіру ойда бар жаңағы сыбызғы деген сияқты саз сырнай ары қарай тағы да. Бір аспапты меңгергеннен кейін қалғандарын үйрену оңайға соға ма? Жалпы бір бірінен айырмашылығы көп пе олардың? Мысалы домбырамен гитараның немесе саз сырнаймен сыбызғының деген секілді. Иә, ол жерде жаңағы бастысы адамда мысалы слух дейді ғой. Слух болса ар жағында мысалы сіз домбыраны үйреніп алсаңыз гитара сізге оңай болады, өйткені қолдың, оң қолдың сол қолдың қойылымдары кішкене келіп тұрады. Ал енді жаңадан бастаған адамдарға енді әрине бәрі қиын болады ғой. Бастысы әр нәрсені үйгеріп алу үшін, үйреніп алу үшін ниет керек деп ойлаймын. Ниет болса ары қарай орын алып кетуге болады. Алып кетуге болады. Ал қазіргі таңда енді сұраныс қалай осы дәстүрлі әнге? Дәстүрлі әнге сұраныс жақсы, өйткені жаңағы халықта мына эстрада негізі былай көп халық былай шаршайды ғой негізі концерт көреді жаңағы көбісі оның үстіне
запись жаздыртып алат, фонограмма мен деген сияқты. Сондай жағдайлар болғаннан кейін халық шаршайды одан да. Дәстүрлі тірі дауыста естігісі келеді әнді. Енді ол мысал үшін мынандай нәрсе ғой. Сіз жай пластмассадан жасалған балықты қарасаңыз, сіз оған қызықпайсыз, оған интерес жоқ. Ал егер жаңа аквариумда тірі жыбырлап жүрген балықты көретін болсаңыз, сізде интерес болады оған. Сол сияқты. Енді запис, дауысты записке бастырып алып, аузын жыбырлатып тұрған адам білмеймін әргімге бір қызық емес сияқты деп ойлаймын. Сондықтан ән айтсаң да жаның жеп айтасың демекші, дәстүрлі әнді таза жүрекпен нағыз тыңдайтын болса, жақсы деп ойлаймын негізі. Сұраныс жақсы қазіргі таңда. Жақсы, енді дәстүрлі ән туралы айтып отырмыз ғой. Бір туындыңызды тартып өтсеңіз, ары қарай сұхбатымыз содан соң жалғастырсақ. Жетісу мектебі болғаннан кейін, Дәнеш атамыздың мектебі болғаннан кейін, Сәдіқожа атамыздың сары бидайын орындап берейін. Біздің ауыл кеткені, етегін Шақсам ауылыңай, жетемін беу сары бидай, сағындым қалғам даусыңдай. Ақтамақтан емін теп, бір ескетсен ол. Айнал соқта ауылыңнан кетемін беу сары бидай, сағындым қалғам даусыңдай. Есіктің алды талғайың, басыңда тұрма жаздайым, қалқата еске түскендей сағынып сонда сары бидай әнін салған ем. Қойды басым құтылмай, болттан берген ол. Сенсіз өмір секілді ол, жалған шіркін сары бидай, сағындым қалғам даусыңдай. Атарылтып алыстан келгенім ғой ол. Айнал соқтам ауылыңнан кетемін беу сары бидай, сағындым қалғам даусыңдай. Есіктің алды талғайың, басыңда тұрма жаздайым, қалқата еске түскендей сағынып сонда сары бидай әнін салған ем. Есіктің алды қарағай, қалқаның мөлдір жанарай, қалқата еске түскендей жүрегім от боп жүрегім шоқ боп жанған ай. Беу шіркін. Тамаша. Енді осындай дәстүрлі ән айтуда өзіңіздің дауысыңыздың потенциалын толық ашудамын деп ойлайсыз ба? Енді адамға негізі білім, мына ізденіс деген жетіспейтін нәрсе ғой көбінесе. Енді 100% жаңағы талант болмайды, 100% еңбек болмайды деген сияқты. 1% адамда талант болса, ары қарай 99% еңбек демекші. Енді дауысымды толық аштым деп ойламаймын өзім. Бірақ ары қарай ізденістеміз, тағы да бұдан да жоғарғы нәтижелерге жетеміз деген ойдамын. Ал осы дәстүрлі әншілер эстрадалық әнге қалай қарайды? Жалпы орындайсыздар ма өздеріңіз? Я, ондай жағдайлар болады. Енді көп жерде, мысалы, халықтың сұранысына байланысты ғой бізде де. Кейбір кісілер жаңағы эстраданы ұнатады деген сияқты. Немесе бір сондай концерттер болады. Мысалы, үлкен бір ауқымда
далада концерт болады ғой, бір жазық жерде деген сияқты, бәйге болады деген сияқты. Сол жерде, сондай жерлерде көбінесе жаңағы жел соғады, оның үстіне мына музыкалық аспаптар, аппаратуралар жөнді дауыс естілмегеніне байланысты көбінесе жаңағы эстрадный әндер айтуға тура келеді. Аха, тура келеді. Ал негізі дәстүрлі әнмен шыққанға жетпейді ештеңе. Негізі өзіңіз жалпы қандай әндерді айтқанды ұнатасыз? Мен негізі шыны керек көп эстрада айтпай деген. Эстрада айтқан күннің өзінде жаңағы Саят Медеу, Мейрамбек Беспаев өзіміздің ағаларымыз қоңыр дауысты сондай қоңыр мінезді деген сияқты. Сондай кісілердің, сол кісілердің әндерін орындағанын ұнатамын өзім. Эстрада вариантында болғанның өзінде. Ал дәстүрлінен енді өзіміздің мамандығымыз болғаннан кейін қолдан келгенше кез келген әнді айта береміз. Ал өзіңізге жақын ұнайтын, мақамдар ұнайтын жалпы ақын сазгерлер бар ма? Қай композиторлардың ақындардың шығармасын ұнайды өзіңізге? Енді ол жерде мына кісі ұнайды, мына ән ұнайды деп бөле жармай қояйық, бірақ өзіміздің Жетісудың жаңағы мақамы, Жетісудың ән мектебі деген сияқты. Оның ішінде жаңағы Дәнеш атамыздың әндері, енді ол өзімізге осы оқу басталғаннан бері құлағымызға сіңіп, қанымызбен бірге ағып кеткен нәрсе ғой. Сол үшін Дәнеш атамыздың әндері ұнайды көбінесе. Жаңа өзіңіздің ұстазыңыз Абылайхан Қарымысов туралы айта кеттіңіз. Енді қазіргі таңда өзіңіз де шәкірт тәрбиелеп отыр екенсіз. Сол жайлы айтып өтсеңіз. Енді қазіргі таңда осы Көксу ауданы Балпық би ауылында жаңағы 45 жылдық тарихы бар, қасиетті өнердің қара шаңырағы десек те болады. Осы Көксу аудандық өнер мектебінде қызмет атқарып жатырмыз. Енді алдымызға келген шәкірттерге барымызды білгенімізді үйретіп, жаңағы ұстаздан алғанымызды шәкіртке жаңағы көрсетіп, бар білімімізді үйретіп жатырмыз. Өзіңіз жарыстарға қатысып едіңіз осы дәстүрлі ән өнері бойынша, ұлттық құндылықтар дәріптеу бойынша бізде қаншалықты жарыстар көп ұйымдастырылады? Жарыстарға қатыстым. Жаңағы оқу жүргенде де, осы жаңағы жұмыс істеп жүрген кезде де көп қатыстым. Бірақ көбінесе жаңағы білмеймін қалай айтсам екен. Негізі ұйымдастырылады. Жарыстар дәстүрлі әннен, мысалы Мырзахмет Мұқаманов атамыздың осы жарысы болды жақында. Ол жерде де енді ол кісі белгілі дәстүрлі әнші, сондай сол кісінің жаңағы байқауларында тек қана дәстүрлі ән деген сияқты тағы да қосымша байқаулар болып жатады. Сондай жерлерден қолдан келгенше жаңағы қалмауға тырысамыз. Өзіміз бармасақ та шәкірттерімізді дайындап қатыстырып жатамыз. Қазір қаншаға жуық шәкіртіңіз бар? Негізінде шәкірт тәрбиелеумен айналысқаныңызға қанша жыл болды? Енді шәкірт тәрбиелеумен айналысқаныма қазір шамамен 3 жыл болды. 15 шақты шәкіртім бар. Аллаға шүкір, соның жаңағы топ жаратын балалар бар, ішінде енді келе жатқандары бар деген сияқты. Олардың ішінде жас ерекшеліктеріне қарайсыздар ма? Негізінде қанша жастан бастап қабылдайсыз? Иә, енді өнер мектебіне жаңағы 5 жас, 6 жас деген сияқты. 6-7 жастан бастап, кейбір өлер жаңа, кейбір мамандықтар болады, домбыра деген сияқты. 9 жастан қабылдайды. Би болады, 4 жас, 5 жастан деген сияқты ғой. Жас ерекшелігіне қараймыз. Ал осы әншілік өнерден басқа өзіңіздің тағы басқа қандай қызығушылықтарыңыз бар? Тағы басқа қандай дүниемен айналысасыз? Енді әншіліктен басқа мен өзім жалпы осы әншілікке келмей тұрып, осы оқуға түспей тұрып, спортпен айналысқан, сол қызығушылығым әлі де бір өшіп қалған жоқ. Бос уақыттарда жаңағы спорт залдарға барып жаттығу жасап тұратын жағдайымыз бар арасында. Мәдениет және спорт министрлігі секілді екеуін қатарламыз. Жақсы, енді Дастан мырза, алдағы жоспарларыңызбен бөлісе кетсеңіз. Алда қандай жоспар бар? Алда енді Аллах бұйыртса осы жоғарғы деңгейдегі жаңағы облыстық, республикалық, халықаралық деңгейдегі жарыстарға шәкірттерімізді тәрбиелеп жатырмыз қазіргі таңда. Бұйырса содан бір орын алып, ары қарай шетелге дейін шығып қаламыз ба деген ниет бар. Жақсы. Болашаққа жоспарымыз осы. Осы жоспарларыңыз орындала берсін. Бұйырса осы Жетісудың мақамымен, Жетісудың ән мектебімен шетелді де бағындыруларыңызға тілектеспіз.
Саздан жасалған құмыралар, мүсіндер, ыдыс-аяқтарды жәрмеңке саябақтарда жиі кездестіреміз. Алайда көпшілігіміз оларға аса қатты мән бермейтініміз рас. Археологиялық қазба жұмыстарында көптеп кездесетін керамикалық ыдыстардың қандай табиғатпен байланысы бар, жасалу тәсілі қандай? Осы және өзге де сұрақтармен әріптесім Әділ Құттыбай танысып келген болатын, экранға назар аударыңыз. Қарапайым балшықтан бұйымдар жасау тек сырт көзге оңай көрінеді. Алайда бұл әркімнің қолына келе бермейтініз. Себебі бұған штандылық пен төзімділік, асқан ұқыптылық қажет. Қыш өнері көнеден жеткен кәсіп түрі. Оның тарихы ғасырлар бұрын бастау алып, жасалу технологиясы жылдан жылға күрделене түскен. Бүгінде осы іспен айналысатын шеберлер көп емес. Алайда бабадан қалған өнер ұмыт қалған жоқ. Балшықты түрлі қалыпқа келтіріп, тәжірибесімен бөлісіп жүрген жандар да бар. Солардың бірі Тілеш Намазбеков. Білгенін көпшілікке үйретіп, топтық сабақтар өткізіп келеді. Қазіргі таңда үйірмеден 15 бала сабақ алуда. Оның сөзінше, келуші жастардың бұл бағытқа қызығушылығы жоғары. Өте нәзік жұмыс. Бұл жасап атып қиылып, үзіліп кетуі мүмкін, майысып кетуі мүмкін. Сондықтан өте ұқыптылық, ептілік. Сонгейін көркемдегі құдорсыны көзқарас керек. Қыш құмыралар бұл өнердің басты нәтижесі десек болады. Ал жақсы нәтиже уақытты талап етеді. Мәселен, мына ыдысты жасалу үшін бір күн уақыт кеткен екен. Қыш өнеріне мен айналысып жатқаныма бір жыл толады. Қыш өнері маған не себепті ұнайды? Себебі одан өзімнің фантазиямды, ойымды осы арқылы жасаған туындымды шығара аламын десем болады. Өзіме еркіндік бере аламын. Мынау менің соңғы жұмысым, яғни бұны ең бірінші біз қыш өнерінде осындай заттарды жасап алу арқылы жасаймыз. Содан кейін барып, бұған керек заттарды, яғни орналастырамыз және де сол арқылы біз бұны бояймыз. Құмыра жасау үшін адамға ең алдымен тазалық керек. Саз сырттай лас болып көрінгенімен өте кірпияз дүние дейді этно дизайнер. Бір уыс балшықтың өзі бір бұйымға жеткілікті. Ал адамдардың көбісі одан әдемі дүние жасауға болатынын біле бермейді. Саз балшықпен бірінші жаңа көрдіңіздер, түбіне аз лай жағып аламыз да, тура ортасына осыны ұрып бекітеміз. Одан кейін осы орысша гончарный круг дейді, қазақша бұны қыш шарығы дейді. Қыш шарығы. Осының ортасына бір нүктеге бағындырамыз. Айналып отқан кезде. Міне. Сулаймыз. Сулаған ол қолды жаңағы жабыстырмайды. Ана ойды айналғанына өте жеңіл болады. Енді осылай негізгі сыртқы пішінді келтіріп аламыз. Одан кейін іші сыртын бәрін тегістейміз. Тегістеп, мында қоямыз. Сіз білесіз бе, бұл істің денсаулыққа да пайдасы аса жоғары. Бұл қолдағы нейрон тамырлар арқылы мидың жұмысын жақсартып, жүйке жүйесін тыныштандырады екен. Егер жаныңызға жайлы хобби қаласаңыз, қыш өнерімен айналысып тұрсаңыз болады. Әділ Құттыбаев, Ержан Дүйсен, Таң жарық бағдарламасы. Ал құрметті көрермен, сіздерді студиямызға келіп жайғасқан екінші меймандарымызбен таныстыра кетейін. Жақында ғана Қазақстанның халық әртісі Бикен Римованың 100 жылдығына орай облыстық халық театрлары арасында Бикен Римова қазақ сахнасының саңлағы атты облыстық байқаудың жеңімпаздары келіп отыр. Жетісу музыкалық жастар театры. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Бұл режиссер Мадеев Асхат Талғатұлы және бас рөлді сомдаған Сабыржанов Ақбота, Марат Еламан мырзалар келіп отыр. Көңіл күйлеріңіз қалай? Керемет. Жақындағы байқау туралы айта кетсеңіздер, осы байқау қашан болды, қалай болды, қанша театр қатысты бұл байқауға? Ол осы айдың 3-4 мен 7 аралығында өтті. Сол аралықта енді үлкен деңгейде өтті байқау. Үлкен дайындықпен
келдік, және жеңімпаз атандық. Жетемеша 4700-сіне 3 күнге созылды байқау. 3 күнге созылды. Бұл әртүрлі кезеңдерден тұрды ма әлде? Жоқ, жоқ. 3 күн бойы жаңағы әртүрлі театрлар өздерінің өнерлерін көрсетті. Қанша театрға қатысты, қай жақтан келді? Сол туралы айтып өтсеңіз. 12 театрға қатысты. Осы өзіміздің облыстың аудандарынан жиналған театрлар. Жақсы. Бұл мен білімше Жетісу музыкалық жастар театры бұл басында жас түлек болып құрылған, иә? Иә, 2007 жылдан бастап жас түлек театры Жетісу университетінің шаңырағында құрылған. Одан кейін 2019 жылдары мен осы театрға көркемдік жетекші болып келгеннен кейін біраз жұмыс істей келе, балаларды, әнші, бишілерді де жинағаннан кейін осылай неге ол балалар тек университеттің деңгейінде өнер көрсету керек деген ой келді. Бұларды сыртқа шығарып, біздің облыстың атынан өнер көрсетуге кім кедергі болады деген оймен осы балаларды біраз музыкаға қарай дайындап, Жетісу музыкалық жастар театры осылай құрылды. Бұл театр басында университет қабырғасында құрылды. Қазір одан тыс жұмыс жасай ма әлде университетпен бірге? Университетпен бірге де университеттің қолдауымен, яғни Жетісу университетінің жанынан құрылған Жетісу музыкалық жастар театры. Ал музыкалық театрдың артықшылығы қандай? Барлығы ән айта ма, ол жерде қандай өзгешеліктер бар? Ол жердегі актерлер, ең бірінші әуелі актерлер, одан кейін сол актерлер енді адам жан-жақты болу керек қой. Өнерде жүргеннен кейін олар әнді де айтады, биді де билейді, жан-жақты өнер көрсетеді. Жақсы. Енді осы сіздердің қойылымдарыңыздағы басты рөлдегі актерлерге сұрақ қойғым келіп отыр. Сіздер қандай рөл сомдадыңыздар? Қойылым сіздерге не берді, осы туралы айтып өтсеңіздер. Кездесумен қоштасу Александр Володиннің драмасында басты рөлдерді сомдадым. Оның ойын кейіпкерім Митя деген жігіт. Тағдырдың тәлкегіне түскен. Шаңырақ құрмағанды көп болған жігіт уақыт өте келе өзінің әйелінің тарапынан сатқындыққа түседі. Содан кейін бір ерлі-зайыптылардың арасында болатын бір тұрмыстық конфликт пайда болады екеуінің ортасында. Содан кейін жігіттің бір мезгілдік әлсіздігіне байланысты әйелінен өш алмақ ниетінде өзінің былайша айтқанда әйелінің көзіне шөп салады. Содан кейін мәселе ушығып, екеуі соттың алдына барып, ажырасуға дейін жетеді. Ал енді не берді десеңіз, бар дүниені уақытында бағалау деген түсінікті қалыптастырды. Қандай артық болмасын, өзіңнің шаңырағыңда отырған, отыңды жағып, түтініңді түтетіп отырған әйелінен артық адам жоқ екенін түсіндірді. Өте тамаша. Және біз әлеуметтік желіден үзіндісін көріп қалдық. Көрерменде кәдімгідей әсер алып қабылдаған секілді, әрі шапала құрып жатқан, орнынан тұрып жылап жатқан көрермендерді де көрдік. Және мен бір байқаған бір сотта қаншама бір ондаған жұп тұрды ғой деймін соттың алды. Олардың әртүрлі прототипі ма әлде қалай? Әр жақты ұрысып жатты ма әлде? Әртүрлі тағдырлар ғой. Кейбір жастардың ортасына анасы түсіп жатады. Одан кейін кейбіреулер жаңағындай ақша мәселесіне кептірейді. Жан жақты сондай тағдырлар әртүрлі мәселемен соттың алдында ажырасып жатқан отбасылар ғой былай айтқанда. Жақсы. Ақбота, біз сені енді әнші ретінде танимыз. Осы студияға да әнші ретінде бір шама рет келдің. Және осы қойылымда да ән айтқан екенсің. Сен осы ролің туралы айта кетсең. Негізі менің ролім осы жерде басты кейіпкер Катя болды. Былай айтқан кезде Катяның мінезі менің мінезіме кішкене қарама қайшы деп айтуға болады. Себебі Катя кішкене... Катя былай айтқан кезде кішкене ашушан. Ол мен мысалы өмірде басқаша болсам, Катя кішкене өзгеше. Және де басында маған бұл рөлді алып шығу кішкене қиын болды. Басында себебі ашулы болу керек, ұрсысу керек, айғайласу керек, жанжал шығару керек. Және де осы мәселеде маған басында өте қиын болды. Яғни өзіңнің болмысында жоқ нәрсені сомдауға тырыстың. Былай айтқанда болады. Я болмысында бұндай дүние болмаған болатын. Бірақ та осы барлық балалардың арқасында, қасымдағы жүрген актерлердің арқасында біз барлығымыз бірігіп, олар маған қолдау көрсетіп, көмектесіп, мына жерін былай айтсаң қалай болады, мына жерде былай айғайласаң қалай болады деп. Және де соның барлығын бірге жұмыс істегеннің арқасында біз шығара алдық. Өте тамаша. Осы қойылымның сіздерге қиынға соққан жері қайсы? Бір қайта-қайта дайындалған, немесе сөзін ұмытып қалған, немесе сол эмоцияны бере алмаған сәттер болды ма? Ұрсысу сәті болды сол. Менің тарапымнан кішкене қателер кетіп жатты, себебі мен қатты айғайлай алмадым, еркелеп кетіп жаттым. Сол жерін біз қайта-қайта қайталап көрсету керек болдық. Жақсы. Бұл жаңа шығармада негізі өзгертулер болды ма осы актерлерге сай? Әлде тура сол жерден? Өте үлкен өзгертулер болды. Себебі біз бұл жерде музыкалық қойылым қойғаннан кейін
бул драма пьесасын алып жумыс тий бастагандан кийин бунун ичине бийлерди киргизүү керек болду, әндерди киргизүү керек болду. Жана да өзүбүзгө карай катты бурмаладык. Себеби бул энди бурун жазылган пьеса, эски убакытта жазылган мен биз аны казыркы заман менен көрсөтүү керек болдук да жаштарга. Казыркы бизде күндөлүктү колдонушта жүргөн сөздөрдү жаздык ичине. Энди 50% өзгөртүү болду ошо ичинде. Жакшы. Ал коюлунда канча адам бар негизинде? Коюлунда 22 адамды катышты. 22 адам катышты. Дайындык канча убакытка созулду? Сценарий жаттоо кыйынга соккан жокпу? Негизи бул проект 2 жыл бою жасалды. Өзгөртүүлөр 2 жыл бою енгизилди. Ал жумуш басында энди актёрлорду узак ауыстырып отурдук. Бирок энди мен өзүмдүн көргөн ошо 2 актёр, Кача менен Миче, өзүм ойлоп, энди басында чыкпаган менде сол жагына жумуш тедик. Ягъни азыр мына байкоого дайындалганбыз 2 ай шамасы болду, 2 ай. Ягъни актёрлорду өзүңүз таңдадыңыз. Ким басты роль сомдойт, ким соттун ролун деген сөз. Ия, жакшы. Эламон мырза, сиз ошо театрдын жетекчиси болуп жумуш жасайсыз 2 жыл данастан, ия. Ошо театр тууралуу айта кетсеңиз, бул театр азыр канча адам бар бул театрдын курамында? Жөне адамдарды калай эриктеп аласыздар? Биздин театрдын негизги курамы негизи студенттерден куралган, себеби университеттин жанынан курулган театр болгондон кийин театрдын негизги козголушу күчү бул студенттер. Өзүңүз билетиндей, азыркы убакта театрда 30дон аса балалар өнөр көрсөтүүдө, бирөө өзүнүн жан каалоо үчүн, бирөө башка дүйнө үчүн дегендей, кыскача айтканда бир 30дон артык бала өнөр көрсөтүүдө. Ал ошо коюлумга өнөр көрсөтүп ойнаган 22-23 бала, анын ичинде бийчилерибиз бар, әншилерибиз бар, негизги курам бар, кошалкы курам бар, эпизодтук ролдор бар, барлыгын кошкондо 22 бала ойнады. Ал эриктеп алууга келетин болсок, биздин университетке жылда 1-чи курска окууга түшкөн балалардын арасында кастинг ұйымдастырабыз. Анын ичинде тек гана 1-чи курстар болмойт, арине, анын ичинде 2-чи курстар, 3-чү курстар, театр жайлы эстимей 4-чү курска дейин жетип калган балалар болот арасында. Сол кыз жигиттер өздөрүнүн боюндагы бар өнөрлөрүн көрсөтүп, кастингге катышат. Кастингден өткөн, өрктөөдөн өткөн балаларды өзүбүздүн катарга косабыз. Кастингдин негизги талаптары сол: ар айтуу керек, бийбили билүү керек, харизмасы болуу керек, сахнада өз-өзүн устай алуу керек, сахна түрү дұрыс коюлган болуу керек. Эң акырында карапайым өзүбүздүн казактын кара өлөңүн жатко окуйтун, мәнерлеп окуйтун балаларды өзүбүздүн катарга косабыз. Жакшы. Жетүү музыкалык жаштар театры бул мурундары осы ар түрлүү облыстагы университеттер аралыгындагы байкоолорго барып жатат. Бирок быйыл ондай эч нерсе болмады ойдун азырга, э? Биздин республикалык студент жаштар фестивалы жылда көктөм убактысында болот. Осы жакында гана жанагы Ултау аудандагы, Ултау облусунда кечириңиздер, Семей қаласындағы Шакиров университеті шақырған болатын, бірақ та белгілі себептерге байланысты оған қатыса алмадық. Себебі біз осы өзіміздің облыста халық театрлары арасында өткен фестивальге қатысқан болатынбыз. Ол жақ кейінге шегерілді. Және де осы алдағы уақытта сәуірдің 29 мен 30 аралығында Алматы қаласындағы Абай университеті шақырып отыр. Ол жерде өздеріңіз білетіндей студент жастар театрлар фестивалі өтеді. Бұл мәселе әлі талқылануда. Алдағы уақытта шешіліп жатса, баратын болып жатса, хабардар етіп айтатын боламыз. Жақсы, өте тамаша. Асхат мырза, сиздин бул университет кабыргасындагы театр менен жумуш жасап келе жатканыңызга 4-чү жыл биыл, э? Осы аралыкта сизге студенттер менен жумуш жасоо кыйынга соккон жокпу? Бурун өзүңүз кай жерде кызмет этип эдиңиз негизинен? Мен өзүм Жетсуу филармониясында әнші болуп кызмет этем. Ал негизи мамандыгым музыкалык театр артисти. Эми сол мамандык менен маган энди жумуш иштөө өтө кыйынга соккан жок. Себеби студенттердин баары энди казыркы жаштардын көзү ашык. Интернет желисинен де көрөт. Сол себепті бізге келген балалар уже дайын болып келеді де алдын ала. Содан кейін жұмыс істеу өте қиынға соққан жоқ. Балалардың бәрі өнерлі. Қойған талаптарды бір ақ айдың ішінде орындап шығатын талантты балалар. Тамаша. Енді сіз сырт көз сыншы дейді, осы театрды көріп отырған кезде, сол 3 күнге жалғасқан кезде әттеген-ай деген сәттер болды ма? Мына сәтті былай ашып жіберген сәтте деген секілді. Енді ондай сәттер болады ғой. Бірақ та оны көріп отырған енді өзің қойған шығарма болғаннан кейін, сырттан қарап отырған кезде тақымыңды қысып отырасың. Ондай қателіктерге бүйтіп, ондай мән бере бермейсің. Тек қана балалар сөзден шатаспаса екен деген оймен отырасың. Тек сөзін ұмытып қалмаса, немесе себебі бұл жерде бір сөз бүткіл әңгімені құртып жіберуі мүмкін ғой. Мағынасын кетіріп жіберуі мүмкін. Ал жаңа 12-ге жоқ театр қатысты дедіңіздер. Олардың ішінде бір қойылымдар сәйкес келіп қалған адамдар болған жоқ па? Бір қойылымды немесе ол іріктеуде талқылана ма? Жоқ. Сәйкес келген жоқ, Құдайға шүкір. Қазылар алқасы қалай баға берді бұл туындыға? Қазылар алқасы былай айтқанда шок болды ғой.
Себебі бұндай мәселені қазір талқылайтын театрлар аз емес. Бұл айтқанда өзі фестивальдің талаптары сондай болды. Осы қазіргі жастарға тәрбие беретін дүниені көрсету. Сол себепті енді бұл ажырасу туралы істерін көп театрлар сомдап жатқан жоқ. Сол себепті енді біздің тарапымызға келгенде ешкім бұл қойылымды қойған жоқ. Рахмет. Қорытынды ойды айта кетсеңіз, бұл спектакльдің ең соңғы ойы не негізі адамға жеткізгісі келген? Жастарға қателік істемеу, барын бағалау, отбасын құрғаннан кейін оған барынша внимание дейді ғой. Көңіл бөлу өз отбасына, басқа нәрселермен алданбай. Осында тәрбие береді, көрінген нәрсеге қазір жастар ажырасып кетіп жатады ғой. Болмайтын нәрселерге. Ұрыс керіс, сол нәрсені осы жерде жақсы көрсеткен, соны көрген жастар жақсы тәрбие алады деген ойдамын. Жақсы. Енді бұл жерде біз көрдік, декорация, әртістер немесе костюмдер барлығы жақсы таңдалған. Бұны таңдауға бұл бір жерден қолдау болды ма, әлде өздеріңіз студенттердің ізденісімен бе? Жоқ, өз ара келе енді. Режиссердің жұмысы ғой. Қарап отырып, бір жарым ай, екі айдың ішінде біраз нәрсе өзгерді. Кәдімгідей бір затты қоямыз, алып тастаймыз, келмей қалады. Тағы да бір затты қоямыз, алып тастаймыз. Солай-солай ең соңғы нұсқа осы дүние болды. Осындай нәрсеге келдік. Бұл әлеуметтік желі арқылы біз үзінділерін ғана көріп отырдық енді. Бұл қойылымды біз одан кейін қоя алу мүмкіндігіміз бар ма? Көре алу мүмкіндігіміз. Тағы қою ойда бар ма? Университетте болсын. Әрине. Енді алдағы уақытта бір кішігірім концерт ретінде немесе бұл қойылымның өзі бас аяғы 40 минутты ала ма? 1 сағат, 1 жарым сағат шамасында енді алдағы күнде үлкен сахнаға қоятын болсақ, 1 жарым сағат толық нұсқасын қоюымызға енді тура келеді. Алдағы күнде Бекен Римова театрында қойсақ деген ойымыз бар. Ал біз оны фестивальдық енді версия дейді ғой, фестивальда 1 сағаттық адамның ішін пыстырмайтындай қып жасап алып келдік. Ең қысқа нұсқа, ең керек жерлерін қойдық десе. Ол 1 сағатқа созылды. Елеман мырза, осы театрдың енді алдағы жоспарлары туралы айта кетсеңіз. Енді алдағы жоспарымыз осы қала көлемінде осы өзіміздің жақында ғана жасаған кездесумен қоштасу қойылымының премьерасын жасасақ деген ниеттеміз. Алла бұйыртса осы өзіміздің қаламыздағы Бекен Римова атындағы Талдықорған қалалық қазақ драма театрының үлкен сахнасында осы өзіміздің еңбегімізді, осы өзіміздің жұмысымызды тек қана университет жастарына емес, сонымен қоса қала тұрғындарына және қала қонақтарының назарына ұсынсақ деген ниетіміз бар. Міндетті түрде келіңіздер, тамашалауды көріңіздер. Және де тағы да бір проект басталып жатыр бұйыртса осы театрдың шеңберінде. Және де қала шеңберінде бұйыртса жақсы жаңалықтармен бөлісеміз деген ойдамыз. Бұл проектінің басы бұйыртса басталып жатыр, аяғы сол мамыр айының аяғына дейін жету керек. Ал осы сіздердің қойылымдарыңыз арасында қанша туынды бар жалпы? Театрдың қоржынында дейді? Театрдың қоржынында кездесумен қоштасу, Ильяс тарихи драмасы, және де адасқандар қойылымы бар. Одан кейін Хақ жолы бар, нашақорлар. Одан кейін қайсы бар? Нашақорлар, Хақ жолы и және де Қош махаббат бар ғой деймін. Бір тағы да бір қойылым бар, біздің алдымызда қойылған. Терроризмге байланысты, ол адасқандар деген қойылым болады, терроризмге байланысты. Өзіміздің студент кезімізден бастап қойғанбыз, әлі күнге дейін ойнап жүрміз. Бас аяғы бір 7-8 қойылым бар өзіміздің. Осы байқаудың шарттарында ол комедиялық жанр немесе драмалық деген сияқты шарттар болды ма, әлде кез келген адам өзінің? Кез келген театр өзінің қалағанын ойнайды. Тек осы жерде жастарға тәрбие беретін дүние болса болады. Ол жерде комедиялық та қойылымдар қойылып жатты негізінде. Ал сіздер кездесумен қоштасуды неліктен таңдадыңыздар? Оның ішінен қаншама қойылымдар болды? Енді тәрбиелік мәні зор деп отырмыз ғой. Сол себепті таңдалды. Бұл енді біз осы фестивальге ғана дайындаған жоқпыз. Айтып отырмын, жаңағы бұл проектке 2 жылдай уақыт кетті. Бұны өзгерту, өзімізге қарай бұрмалау үшін қазіргі заманға сай біздің сөздерді қосып болып жатқан проблемаларды қазір айтамыз ғой, қыстеке болып кетіп жатқан ұлдар да бар. Сол проблеманың бәрін ішіне салдық. 2 жыл шамасында жұмыс істелген проект болды. Енді Аллаға шүкір өте сәтті өтті. Ақбота, сен бұл жерде жаңа айттық қой, қай әнді орындадың, кім таңдап берді саған әнді? Әндердің барлығын біздің режиссеріміз Асхат Мадиев таңдады. Бетперде деген ән орындалды, Мерейдің жаңадан шыққан ән болатын. Барлығы тыңдап жүргендіктен ағай осы ән жақсы болады ау деді. Екінші әніміз Мархаба Сәбидің бір ағаны орындалды.
Және де бізде тағы бір қыз бар, Набиолдина Амина деген қыз. Мархаба Сабидің Танго деген әнін орындап шыққан болды. Яғни қойылым барысында үш ән айтылды, иә? Саған әнді де айту және көріністі де ойнау қиынға соққан жоқ па? Керісінше, жаңадан дүниелерді көріп, қайтадан қарастыру ол өте қызық болды. Яғни өзім жаңа қырымнан ашып көрдім дейсің ғой. Иә. Жақсы, өте тамаша. Сіздер жеңістеріңізбен құттықтаймыз. Алдағы уақытта осы Бекен Римова театрында қойылатын болса, бізді де шақырыңыздар, көрермен ретінде баруға, ақпарат ретінде қолдауға дайынбыз. Енді осы жеңіске жеткендеріңізбен құттықтай отыра, жетісу жұртшылығына алғыс лебіздеріңіз болса, тілектеріңіз болса камера алдарыңызда. Мархабат. Құрметті біздің жетісу облысының тұрғындары, алдағы күндерде осы біздің жетісу музыкалық жастар театрының кезекті қойылымына сіздерді шақырамыз. Бұйырса, жаңалықтан қалмаңыздар. Сіздерге тек жақсылық, аман болыңыздар. Ешқашан ажыраспаңыздар. Жақсы, өте тамаша. Ал біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Маңызды шаруаны бастауға ерініп, жүрексініп, күнде ертеңге қалдыратын кездеріңіз бола ма? Күн өткен сайын бітпеген шаруаның ықпалы сізді одан бетер кейінге қалдыруға, ерінуге алып келуі мүмкін. Жалқаулықтан, жалпы енжарлықтан қалай арылуға болады? Бұл сұрақтың жауабын білгіңіз келсе, келесі пайдалы кеңес айдарына назар аударыңыз. Бітпейтін сылтау аяқсыз қалған шаруа. Осы уақытта ойға ең бірінші келетін сөз әрине ертең істей саламын. Осымен барлық қиындықтарды құтылғандай болдық. Ал ертеңгі күн келе қалса, тағы да ертең істей саламын. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Сіз де бүгінгі жұмысты ертеңге қалдырып ыңғайланып жатырсыз ба? Онда мені тыңдап, экран алдына жақынырақ жайғасыңыз. Ең алдымен уақытыңыздың көбін қайда жұмсайтыныңызды анықтап алыңыз. Ол үшін күнделікті немен айналысатыныңызды жазып отырыңыз. Жасаған жұмыстарыңызды, іс-әрекеттеріңізді еске түсіріп, кешке қарай атқарған шаруаларыңызды саралап, өз-өзіңізге бір рет есеп берген жөн. Ол уақыт үнемдейді. Яғни уақыттың бағасын біледі. Сондықтан жоспарлағанда ұйқының орнын айқындап алу керек. Және жаңағы білім-білікті дамытудағы уақытына еркінде болу керек. Әсіресе соның ішінде ата-ана мен ағайын туыс алдындағы жауапкершілігінің міндеттерін орындауда. Яғни апасы, аталары бар, балалары бар. Соларға көңіл беру, оларға телефон соғып, олардың көңілін алу, ол да уақытты тиімді пайдалануға жатады. Қандай да бір істі бастамас бұрын бірінші күн жоспарыңызды қағаз бетіне тізіп жазып шығыңыз. Содан кейін бір көз жүгіртіп, ең маңыздыларын дөңгелектеп белгілеп қойыңыз. Ескеретін жайт өзіңіз үшін ең маңызды деген шаруалардың тізімі жазылуы керек. Себебі ұсақ түйек болмашы істер көп уақытыңызды ұрлайды. Көреміз уақытым болса, содан кейін бір кесе шай ішіп алайын деген сөздерді мүлде ұмытыңыз. Себебі олар сіздің жұмысыңызды алға бастырмайды. Әдісті қолданбас бұрын шұғыл жасалынатын және асығуды қажет етпейтін шаруалардың ара жігін ажатып алу керек. Жоспарлаған дүниенің шұғыл немесе шұғыл емес болуына байланысты категорияларға бөліп үйлестіру қажет. Ол үшін қағазға төрт бұрыш салып, төрт бөлікке бөлеміз. Бірінші, маңызды шұғыл шаруалар. Алғашында бұл тізімнің ұзақ болуы ықтимал. Уақыт өте еш нәрсе қалмаса, сіз Эйзенхауэр әдісімен дұрыс жұмыс жасап жатырсыз деген сөз. Ал егер керісінше бұл бөлікте жасалуы керек шұғыл шаруалар шаш етектен болса, онда бір кедергі бары анық. Ол еріншектік, енжарғалық болуы мүмкін. Сондықтан ең әуелі осы категорияға назар аударған жөн. Маңызды, бірақ шұғыл емес шаруалар. Тайм-менеджмент жүйесін құрастырған мамандар дәл осы категорияға басымдық берген. Себебі осы бөлікке шаруаны жазып, оны атқарып тастау жоспарды мүлтіксіз орындау дегенді білдіреді. Маңызды емес, бірақ шұғыл шаруалар. Тиімді жұмыс жасауға кедергі келтіретін шаруаларды жазуға кеңес береміз. Мысалы, компьютерді жөндеу, керек жарақты сатып алу, дүкеннен азық-түлік алу дегендер жатады.
Маңызды да шұғыл да емес шаруалар. Кейде бір жұмысқа кіріспес үшін өзімізді алдаусыратып жасайтын шаруаларды осы бөлікке жатқызыңыз. Мысалы, телефонмен ұзақ әңгімелесу, телехикаяларды қарау, хат-хабарлама жазу, әлеуметтік желі жаңалықтарын оқу жұмыстары. Мұның бәрі шұғыл шаруа емес. Сонымен қатар маңызды да емес. Қазір көбіміз осы шаруамен айналысқанды жақсы көреміз. Бұл уақытыңыздың көп бөлігін жұтып қояды. Біз айтқан қағидаларды қолдансаңыз, міндетті түрде нәтижеге қол жеткізесіз. Ең бастысы, өзіңізге сенімді болыңыз. Айгерім Серқанқызы, Надир Хамзин, Таң жарық бағдарламасы. Үндістандағы Варанаси қаласы, Ганга өзенінің жағалауында орналасқан бұл мекенге ешқандай көлік бара алмайды екен, тек қайық қана. Соның өзінде бұлында халық күніне бірнеше мәрте барады. Мысалы, таңғы 4-те күнге табыну рәсімін өткізсе, 9-да шіркеуге сыйынуға кезекке тұратын көрінеді. Ендеше осы мекенге виртуалды саяхат жасап қайтайық. Варанаси үлкен Үндістанның негізгі қажылық орталығы. Бұл қала жергілікті тұрғындар мен туристердің есі сан тартады. Кейбіреулер сансара дәстүрінен шығып өмірін жалғастырғысы келсе, басқалары мұны сезіну үшін барады. Аңыз бойынша бұл қаланы Құдай Шиваның өзі 5000 жылдан аса уақыт бұрын құрған. Варанаси Гангтың жағасында созылып жатыр. Өзен қасиетті қаланың өмірінде шешуші рөл атқарады. Себебі мұнда түрлі ғибадатханалар бар, сонымен қатар әртүрлі рәсімдер жасалады. Варанасиде өлгендердің денелерін өртеу рәсімдері тәулік бойы өтеді. Ең алдымен оны өзенге жуады, содан кейін ол өртеніп, толығымен жанғанша күтіледі. Бұл бірнеше сағатқа созылады. Өртте жанбаған нәрсе Ганга бойымен соңғы жолға жіберіледі. Ганг өзені жергілікті тұрғындардың көпшілігі үшін қасиетті. Варанасиде өзенге төгілген тұрмыстық қалдықтарға толық емес күйдірілген мәйіттер қосылады. Бұл суды одан әрі ластайды. Бірақ үндістер әлі де Ганг өзеніне суға түсуді тоқтатпаған. Тіпті одан су ішеді екен. Ғалымдар бұл аймақты аса қауіпті деп бекіткен. Зерттеулерге сүйенсек, өзен суынан жылына 1 миллионнан аса адам қайтыс болады. Қала өзінің діни дәстүрлерімен танымал болғанына қарамастан, сауда өте дамыған. Варанасиде жерлеу отынан басқа жібек, күміс және алтын сатылады. Сонымен қатар мұнда маймылдар өте көп. Сіз оларды кез келген бұрышта кездестіре аласыз. Кейбір туристер маймылдар қаласы деп те атаған. Бұл қаланың тұрғындары елді таңғалдырудан шаршамайды. Соның бір дәлелі ретінде тағы бір факт. Үндістер неке қию сәтінде міндетті түрде баққа болуға жет. Бұл үшін арнайы мүсіндерді де сатып алады. Соның арқасында Құдай оларға жаңбыр жаудырып, құрғақшылық болмайды дегенге сенеді. Бір таңғаларлығы Азиядағы ең үлкен Бенарас үнді университеті Варанасиде орналасқан. Бұл Үндістандағы ең жақсы жоғары оқу орындарының бірі, шамамен 15 мың студент оқиды. Бүгін біз сіздермен 1 миллионнан астам халқы бар. Ауа райы плюс 35 градустан төмен түспейтін Варанаси қаласына виртуалды саяхат жасадық. Айта кететін жайт, 2021 жылы бұл мекенге 3 миллион турист барған және рекордтық көрсеткіш орнатып, ең көп саяхатшылар баратын қалаға айналды. Айолым Жүрсінқызы, Илья Сапарбек, Таңғы жарық бағдарламасы. Әр елдің үйлену тойларына қатысты салт-дәстүрлері әртүрлі. Кей мемлекеттерде мұндай әдет ғұрыптың соңы салтанатты шараға ұласса, кейбірінде жас жұбайларды сынау үшін жұмыс жасады деген. Ал сіз әлем елдерінде үйлену тойында ұстанатын ерекше салт-дәстүрлерін білесіз бе? Білмесеңіз, келесі бейне материалға назар аударыңыз. Ұлыбританияның үйлену тойындағы салт-дәстүрлері ерекше. Кеу жігіт пен қалыңдық тойдың алдында міндетті түрде қыз ойнақ жасайды. Сонымен қатар қалыңдықтың үстіне жаңа киіммен бірге ескі киімді де үйлестіріп киюі керек. Қалыңдықтың шашында көгілдір түсті зат болуы тиіс. Ал тойда тұрмыс құрмаған құрбыларына гүл шоғын лақтыру Ұлыбританиядан бастау алыпты. Сондай-ақ той иелері келген әр мейманға сыйлық таратады.
Үндістанның тойы жас жұбайларға атанасы рұқсат еткен кезде ғана жасалады. Сонымен қатар дәстүр бойынша болашақ ерлі зайыпты жұлды жорамал бойынша бір-біріне сәйкес келген уақытта ғана рұқсат беріледі. Үнділер жүздеген қонақ шақырады және келген меймандарға той иелері баспана ұсынып қонақ қылып күтеді. Үйлену той алдында Үндістанда мынадай салт-дәстүрлер жасалады. Куркума пастасымен беттері сүртіледі. Жергілікті халық осы пастадан кейін жастардың беттерісі жұмсарады деп сенеді. Қалыңдық қол аяғына қынамен ұлттық оюларының суретін салады. Сурет неғұрлым қойып түсте болса, соғұрлым жұбайлар бақытты болады деп сенеді. Қытай халқы жұлды жорамалға қатты сенеді. Құдалар алдын ала қалыңдық пен оның туыстары жайлы біліп, жұлды жорушылардың көмегіне жүгінеді. Егер екі жұлдызнама бойынша үйленсе, онда неке қию күні белгіленеді. Үйлену тойына бір ай қалғанда қалыңдық төркінін сағынатынын айтып, сыңсы орындай бастайды. Оның туыстары, құрбылары да болашақ жарымен бірге жылап, іштегі сағынышын шығарады екен. Дәстүр бойынша тойға дейін неғұрлым көп жыласа, жас жұбайлар отбасылы өмірде соғұрлым аз жылайды деген сенім бар. Қыздың жасауы жігіт жаққа алдын ала апарылатын көрінеді. Егер қыз жасауы келмесе, демек қалыңдық тұрмыс құрудан бас тартады деген сөз. Қалыңдық алғызыл киімге, ал бас киімі қыздың әйел өміріне аяқ басатынын көрсетеді. Ал күйеу жігіт үстіне айдаһары бар киімге, бұл оның отбасылық өмірге қадам басқандығының белгісі. Жалпы әлем елдерінде бұдан басқа да үйленуге байланысты көптеген дәстүр бар. Қандай дәстүр болса да олардың басты құндылығы жас жұбайлар бір-бірін сыйлап, ерлі зайыптылардың үлгілі отбасы болуына ықпал ету. Гүлжан Әлдікен, Зәуре Сағындықова, Таң Жарық бағдарламасы. Бәріміз күнделікті өмірде қағаз өнімін пайдаланамыз, бірақ ол қағазды кім, қалай қайтып ойлап тапқанын біле бермейміз. Қағаздың пайда болуы туралы дүниедегі ең үлкен жаңалықтардың бірі болып есептеледі. Толығырақ бір тарих айдарынан көріңіз. Қағазды ойлап тапқан ел Қытай. Бұл жай ғана сәйкестік емес. Қытай мемлекеті көне заманнан бері өзінің кітап жазу шеберлігімен басқару төрелігімен белгілі болғандықтан, ақпаратты үнемі қағаз бетіне түсіріп отыруға міндетті болған. Ол уақытта адамдар ақпаратты бамбук таяқшасына, немесе жібек матасына жазды. Бұл материалдар қолайсыздық тудырып, адамдар әрқашан өте ыңғайлы жазба құралын табуға талпынды. Біріншіден жібек мата қымбатқа түссе, бамбук таяқшасы ауыр болды. Екіншіден тек қытайлықтар ғана ұзақ жылдар бойы жібекті қалай өндіру керек екенін білген. Ал қағаз өнеркәсібінің өндіру технологиясы жібек мата өндірісіне ұқсас. Бұл өндіріспен айналысатын адамдар жібек құртын қайнатып, одан кейін оларды сабанға жайып, суға түсіру арқылы бір деңгейлі қоймалжың зат пайда болғанша қажаған. Артынша қоймалжың затты судан сүзіп алған соң жібек матасы шыққан. Мұндай өңдеуден кейін сабанда жіңішке бетті талшық қалып отырған. Ол кеткен кезде жазуға жарамды жұқа қағаз парағына айналған. Уақыт өте келе адамдарды осы қағазды жібек матасынан басқа қандай заттан жасауға болады деген сұрақ туындайды. 105 жылы Хан империясы салтанат құрып тұрған кезде Цай Лун атты белгілі атқа мінер ескі балық аулайтын торауынан жаңа қағаз түрін ойлап табады. Сапасы жағынан жібек қағаздан ешқандай кемшілігі жоқ және құны әлде қайда арзан. Бұл жаңалық тек Қытай еліне ғана емес, сонымен қатар бүкіл әлемге маңызды өзгеріс алып келеді. Сондықтан Цай Лун есімі адамзат тарихындағы ең маңызды жаңалықтың авторы ретінде белгілі. Қағаз өнімі ғасыр бойы дамып жетілдіру енгізіп отырған. Саналуан тәжірибе мен сынақтар қағаз өнімін ағаш, бамбук, қамыс секілді шикізаттардан жасауға болатынын көрсетті. Ұзақ ғасыр бойы қытайлықтар қағаздың өндіру жолын құпия түрінде ұстап келгендіктен өзге мемлекеттер оны кеш меңгере бастайды. Сөйтіп 751 жылы Тяньшан жерінде араб Қытай қақпасында бірнеше қағаз өндіру шеберлері арабтардың тұтқынына түседі. Осы тұтқындар арқылы арабтар қағаз өндіру кәсібін үйренеді. Еуропалықтар бұл кәсіпті соңғы болып меңгереді. Алғашында Испанияға тарап, кейіннен 1154 жылы Италия, 1228 жылы Германия, 1309 жылы Англия еліне келіп жетеді.
Бүгінде қағаз баспа ісінде жазуда күнделікті өмірде қолданылатын аса қажет материал. Тіпті онсыз адам өмірін елесету мүмкін емес. Әділ Құттыбаев, Таңжарық бағдарламасы. Бүгінгі эфиріміз өз мәресіне жетті. Таңмен таласа оянып, таң жарықты тамашалаған көрерменге алғыс білдіреміз. Көңіл көкжиектеріңіз ашық болып, төбемізден әрдайым күн күлімдесін. Әр шаңырақта Жетісу арнасы қосулы болсын.